Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев арыстағы тұрғын үйлерді қалпына келтірумен айналысып жатқан Нұрсұлтан қаласына тиесілі 9-шы сектор, Шымкент қаласының жауапкершілігіндегі 10-шы сектор мен Батыс Қазақстан облысына бекітілген 11-шы сектордың жұмысымен танысты. Өңір басшысы төтенше жағдайдың жапа шеккен нысандарды жөндеуге жауапты облыстардың кемшіліктерін айтып, сын ескертпе жасады. Жалпы Арыс қаласында 8466 үй бар, оның ішінде апаттан кейін тұруға жарамсызы 315. Зақымданған үйлер саны 7157 болса, ақау акциясы жасалған жеке үйлер саны 7350. Қазіргі таңда 4945 үйде жөндеу жұмыстары жүруде, 2048 үйде жөндеу жұмыстары аяқталып, үй иелеріне тапсырылды. 359 үйдің құрылысы енді басталмақ. 17-ші сектордағы жиыны 7649 маман жұмыс істеуде.